Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тоғымбаева. Елбасының тапсырмасымен 2015 жылғы Бәйтерек холдингінің шығындары оңтайландырылды. Осылайша капиталды шығындар 25%-ға, жалпы және әкімшілік шығындар 9,8%-ға қысқарды. Бұдан басқа холдинг өзінің өткен жылғы жұмысын қорытындылады. Бәйтерек холдингінің активі 27%-ға артып, 2,137 триллион теңгені құрады. Кіріс 13%-ға өсіп, 170 миллиард теңге болды. Алдын ала жасалған болжамдарға сай, таза кіріс 30,8 миллиард теңге шамасында болады деп жоспарлануда. Сонымен қатар, өткен жылы холдинг 509 миллиард теңгеге несие берді. Тиісінше несиелік портфель 60%-ға өсті. Оның ішінде тұрғын үй секторы бойынша берілген қарыз 97,8 миллиард теңгені құрады. Бұл 2013 жылдың көрсеткішінен 60%-ға артық. Осылайша қазақстандық ипотеканың әрбір үшінші теңгесін холдинг берген деген тұжырым шығаруға болады. Сондай холдинг жұмысы мен оған кіретін компаниялар тобы жұмысының арқасында өткен жылы 22,6 мың жұмыс орны құрылған. Ұлттық қордан бөлінген қаржы сонымен қатар 75 миллиард теңгеге 305 жаңа жобаны ашуға ықпал етті. Шетелден бірер ақпар. Қаңтар айында Ұлыбританияда инфляция 0,3%-ға бәсеңдеген. Жылдық есеп бойынша бұл 1989 жылдан бері тіркелген рекордтық көрсеткіш. Ұлттық статистика басқармасы болса, тұтынушы бағалар индексін шығарды. Экономистер инфляцияның бәсеңдеуі қаңтар айында шамамен 0,4% болады деген еді. Көрсеткіштің төмендеуіне азық-түлік, алкогольсіз сусындар мен жанар-жағармай бағаларының түсуі ықпал етті. Еуропадағы ең ірі әуе тасымалдаушыларының бірі Air France-тың операциялық кірісі өткен жылы 15%-ға қысқарды. Оған қыркүйек айында ұшқыштардың ұйымдастырған ереуілдер себеп. Қызметкерлер 2 апта бойы жұмысқа шықпай қойған. Тиісінше компанияға келген шығын 425 миллион еуроны құрады. Жұмысшылар негізінен Трансавия бөлімшесі бюджетінің өсуіне қарсылық танытқан еді. Соның кесірінен Air France ұшу санын қысқартты. Былтыр салықты төлеуге дейінгі Air France-тың кірісі 1,186 миллиардтан 1,159 миллиард еуроға азайған. Жылдық табыс 25,5 миллиардтан 24,9 миллиард еуроға дейін төмендеді. Тағы да Франциядан ақпар. Бұл елде өткен қаңтарда 2009 жылдың қазан айынан бері орын алмаған дефляция тіркелді. Бағалар 0,4%-ға төмендеген. Бұл негізінен мұнай мен мұнай өнімдеріне бағаның құлдырауымен байланысты болып отыр. Азық-түлік жылдық есеп бойынша 0,2%-ға арзандаған. Бұған дейін осыған ұқсас мәлімет Германияда да тіркелген еді. Сарапшылардың айтуынша, еуро аймақтағы бағаның төмендеуі елдердің экономикасына қауіп төндіруі мүмкін. Еуропаның орталық банкі мұндай сценарийдің алдын алу үшін қаңтарда облигациялар сатып алу ойынша ауқымды бағдарламаны іске қосу туралы шешім қабылдаған болатын. Грекияның жағдайы қиындады. Қаржылай көмек бағдарламасын ұзарту туралы келісімге қол қойылмаса, бұл ел ақшасыз қалуы мүмкін. Қаржы министрлігінің хабарлауынша, мемлекеттің қаржы қоры 24 ақпанда ақтаусылады. Ал егер Грекия кедейшілік күйге түсер болса, онда Афина мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы мен зейнетақыны төлей алмай қалады. Мемлекеттік мекемелердің қорын пайдалану арқылы қалыпты жағдайда бір ай ұстап тұруға болады. Дегенмен, наурыздың соңында Грекия 1,5 миллиард еуроны құрайтын халықаралық валюта қорының қарызын қайтаруы тиіс. Осылайша қосымша қаржыландыруға тағы да 4,3 миллиард еуро қосылады. Еуропа орталық банкі екінші деңгейлі қаржы ұйымдарына ақша бөлгенімен елдегі қаржылық жүйе шытынап тұр. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы алдағы 2 жылға Италияның экономикалық өсімі бойынша жағымды болжам жасады. Қолда бар мәліметке сүйенсек, осы жылы елдің жалпы ішкі өнімі 0,4%-ға, келесі жылы 1,3%-ға өседі. Естеріңізге салайық, бұл ұйым күзде Италия экономикасы дәл осы кезеңде 0,2 және тиісінше 1%-ға өседі деген еді. Ұйымның болжамына сүйенсек, Италиядағы жұмыссыздық көрсеткіші келесі жылы 11,8%-ға дейін төмендейді. Сондай-ақ сарапшылар жемқорлық азайып, елдің үкіметке деген сенімі артады деп отыр. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Әлеуеттеріңіз ортаймасын деген тілекпен мен бағдарламаны аяқтаймын. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.